Еліміздің әр өңірінен дертіне дауа іздеп Алматыдағы педиатрия орталығына келген бүлдіршіндер де бүгінгі мерекені атап өтті. Сондай-ақ дәрігерлер 18 жасқа дейінгі балаларды ешқандай тіркеусіз жаппай тексеру үшін арнайы ашық есік күнін ұйымдастырды. Педиатрия және балалар хирургиясы ғылыми орталығында жылына бас аяғы 6000-ға жуық бала емалады. Оның 2500-ден астамы онко және гематологиялық ауруға шалдыққан бүлдіршіндер. Жыл сайын түрлі дертпен орталыққа түскен баланың 96% сауығып шықса, онко гематологиялық ауруда 83% науқас жеңіп шығады. Жыл сайын туа біткен ақаулар жиілігі өте көп. Екіншіден онкогематологиялық аурулардың да саны жыл сайын көбеюде. Бірақ ол көбею мына жаңадан табылған ауру емес, оны дер кезінде ерте анықтау мәселесі. Осыдан 15-20 жыл бұрын бізге аурулар көбесе соңғы 2-3 дәрежесіне, 4-3 дәрежесіне келіп түсетін. Ал қазір диагнозды бастапқы сатыда анықтайтын мүмкіндік көп. Біз тілдескен ата-ананың көбі де баласының жаман ауруға шалдыққанын ертерек білген. Шымкенттен орталыққа 14 жастағы баласын былтыр жетектеп келген ана да аққан ауруынан айығудың мүмкін екеніне көз жеткізіп отыр. Температура шыға берді, әлі болмады, тамақ ішпей қойды. 1.5 ай ангина деп жаттық. Ол сол кезде басталған екен, кейін осы жерге келгенде білдік. Бірінші Алла, екінші осы дәрігерлердің арқасында мен балам жақсы. 4 күннен кейін үйімізге аман есен қайтамыз. Қазір елімізде 500-ден аса бала аты жаман ауруға шалдыққан. Дүниежүзілік статистикада лейкоз қатерлі ісік ауруларының 40% құрайды. Көп жағдайда бұл кесел 3 жасқа дейін анықталады. Әйгерім Ердәулет, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.